басты ақпараттық арна жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, сурда аудармашы Самал Жантемір. Европаның еңірі әуе тасымалдаушы концерні Люфганза мен онымен еншілес Евровинкс және Эдельвейс компаниялары Шарм-эль-Шейхке баратын барлық сапарларды уақытша тоқтатты. Эйр Берлинде бұл қалаға ұшпайтынын мәлімдеді. Шарм-эль-Шейхте 2000-дай неміс туристі бар екендігі белгілі. Әзірге Германия сыртқы істер министрлігі әуе жолдармен бірігіп өз азаматтарын Мысырдан алып кету жолдарын ойластырып жатыр. Алайда жергілікті әуе тасымалдаушылар арқылы болмаса, Шарм-эль-Шейхке қатынау өте қиын. Бірқатар елдер Синай түбегіне ұшатын сапарларын тоқтатты. Олардың ішінде Ұлыбритания, Франция, Нидерланды және Ирландия елдер бар. Әуежайға келе жатқан жолда жұбайым екеуміз жантүршігерлік апат туралы сөйлестік. Мен ұшақпен саяхаттағанда әрдайым уайымдаймын, бірақ бүгін бұрыннан да бетер қобалжып тұрмын. Өзімді Брюссель әуежайы ең қауіпсіз деп жұбатамын. Израильге Палестина азаматтарына шектен тыс қысым көрсетті деген айып тағылды. Қақтығыс кезіндегі полиция мен әскерилердің әрекеттері ешқандай заң шеңберіне сыймайтынын халықаралық ұйымдар айтып жатыр. Құқық қорғаушылар да өз бетінше зерттеу жүргізіпті. Ол жайында тілшіміз баяндасын. Израиль сарбазы көз жасаураған газбен атып, мына жерде журналистерді тықсыруда. Ал мына сәтте күш қолданады. Бұл кадрларды палестиналық фототілші Фади Аль-Арури түсірген. Оның айтуынша, шашалды есе басталатын Израиль әскерилері аяушылық дегенді білмейді. Қысым көрген палестиналық тілшілер туралы фоторепортаж ғаламторды шарлап кетті. Біздің арнаға берген эксклюзивті сұхбатында әр репортаж дайындау қыл көпірне өткенмен теңдеді. Мен 10 жылдан бер жұмыс істеймін. Осы уақыт аралығында талай қиындыққа да тап болдым. 2007 жылы әскери операция кезінде оқтиып жараланғанда едім. Палестиналық журналистер үнемі қауіпті жерде жұмыс істейді. Ал Израиль әскері тарапынан бір рақымдық көрмедік. Шамадан тыс қысым көрсетті деген айыппен құқық қорғаушылар да бас көтерді. Бұл әлемге әйгілі Amnesty International адам құқығын қорғау ұйымының кеңсесі. Олар өз зерттеуін жүргізген еді. Біз жеткілікті дәрежеде дәлел жинадық. Сарбаздардың шабуылды тоқтатудың орнына қарсы оқ атқан сәттері бар. Мысалы, Хевронда полицей палестиналыққа жақындап оның құжатын сұрады. Қасындағы адам қолын қалтасына салғанда теракт болуы мүмкін деп ойлаған сарбаз оған бірнеше рет оқ жаудырды. Біздіңше мұндай әскерилер сот алдында жауап беруі керек. Құқық қорғаушылардың бұл пікірін Біріккен Араб тізімі партиясының атынан сайланған депутат Абдалла Абу Маруф та қолдап отыр. Қақтығыс кезінде 11 Израиль мен 70 палестиналық көз жұмған статистика Израиль әскерінің қылмысын айқындайды дейді. Правительство Нетаньяху дал возможность, дал добро. Олардың әрекеттеріне ешқандай сұрау болмайды. Палестиналықтардың Израиль үкіметіне деген сенімі жоғалып барады. Өз басым пышақпен қару алып жазықсыз жандарды өлтіруге қарсымын. Оның салдары өте қауіпті. Израиль үкіметі болса, судан таза, сүттен ақпыз деп бет бақтырмайды. Тағылған айыптардың бірінде мойындағысы жоқ. Терроризм мен күресіп, өз азаматтарымызды қорғау үшін бар жағдайды жасаудамыз. Қақтығысты тоқтатуымыз қажет. Халықаралық ұйымдардың басын қосатын кез келді. Аббас өз әрекеттері мен сөздеріне жауап берсін. Қалай болғанмен, бес Израиль әскеріне арабтарға қысым көрсетті деген айып тағылды. Бірақ сот отырысының болу-болмауы әзірге бұлыңғыр. Асқарбек Қазанғап, Динара Бектұрова, Сергей Ауслендер, 24 кезет, Израиль. 2016 жылдың 1 шілдесінде Беларусь Республикасының ресми ақша бірлігі деноминацияланып, 2 айдың ішінде айырбастау жұмыстары жүргізіледі. Ұлттық банк бұл процесінің жариялы түрде өтуіне мүдделі. Беларусь рублінің деноминациясы жайында Александр Лукашенко алғаш рет былтыр 2 ақпанда хабарлаған болатын. Айналымға 7 банкнот енгізілмек. Бір купюраны дайындауға 1-4 евроцент аралығында қаржы жұмсалады. Осылайша бір жаңа Беларусь рублі ескі 10 мыңды алмастырмақ, сөйтіп жергілікті ақша бірлігі 1:4:0 ажырайды. Біз жариялы түрде жұмыс жасаудамыз. Ойға алған жоспарларымызды алдын ала жоқ дегенде 8 ай бұрын айтамыз. Сондықтан бұл өзгерістің тигізер кері әсері болады деп ойламаймын. Тауар құнына да, табатын табыс көлеміне де әсер етпейді. Қ
Хабарымызды жалғастырамыз. Ақмола облысында мал ұрлығы тыйылмай тұр. Жыл басынан бері аймақ полицейлері ұрылар қолдығылған қылмақ болған 3000-нан астам малды өзгелеріне қайтарған. Осыған байланысты 143 қылмыстық іс қозғалып, кінәлілер жазасын алды. Қазір өңірде тәртіп сақшылары жолдағы барлық жүк көліктерін тексеріп жатыр. Полицейлердің айтуынша, ұрылар малды жайылым басынан айдап әкетіп, оларды көліктермен маңайдағы аймақтарға сатуға жібереді екен. Ал кейбірі тіпті малды далада жүрген жерінен бауыздап, етін базарларға өткізуге алып баратын көрінеді. Жақында ғана дәл осында әрекетке барған Астана қаласының 4 тұрғыны құрықталған. Қолға алынған шаралардың арқасында мал ұрлығына қатысты қылмысты ашу көрсеткіші өткен жылға қарағанда 7-44% дейін көтерілді. Деректердің ішіндегісі ең ірісі Целиноград ауданында тіркелді. Онда ұрылар 140 бас малды құрылыс аумағына қамап, оларды сол жерден жан жаққа сатып жібермек болған. Қызылорда өңірінде құс шаруашылығы өркендеп келеді. Бұған Біріккен ұлттар ұйымы мен ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының бірлескен жобалары сеп болуда. Экодаму бағдарламасы аясында Қазалы ауданында шағын 4 құс фермасы ашылыпты. Оның барлығы ерекше қорғалатын аймақтар маңындағы елді мекендерде кәсіпкерлікті жандандыруға бағытталған. Экодаму бағдарламасы бойынша 2 миллион теңге несиеге қол жеткізген Басықара ауылының тұрғыны Қаржау Дәрібаев барлығы 300 бас қаз, үйрек және тауық балапанын бағып қағып отыр. Жобада үй құстарының күтіміне қажетті қора салу және жем азығын алуға қаражат бөлек қарастырылған. Жұмыртқа басып шығаратын инкубатор құрылғысында қоса әкелген шаруа көктемге дейін үйрек тауық саны 1000-ға жетіп қалады деген үмітте. Не, мынау қаз балапан кезінде алынған осы. Бұл балапан кезінде бір қағойды грамм шығатын. Мен осы 3 айдың ішінде осы тұрғанда салмағы 4-5 килограмға жетіп қалды. Осындан 100 басын алып келгенбіз. Құдай қаласа көктемге дейін осыны 300-400 басқа дейін жетсеміз ба дегеніміз бар. Ал мына қаз үйрек шоғыры Тасарық ауылының тұрғыны Жаслан Асқаровқа тиесілі. Ол да экодаму бағдарламасынан 5 миллион теңге несие алып, ерте көктемде 2000 бас үйрек пен 1000 бас қаз асырауды бастаған. Қазірде Жаслан аудан жұртшылығын экологиялық таза құс етімен қамтамасыз етуде. Қазалы тұрғындары осы құстың етінің сұранысы болып, қазір мен үйден келіп алып жатыр. Қаздар мысалы 5 келі береді, ол 5000 теңгеден болады мысалы. Мына үйректерім 2,5 келіп отыр, 2,5-нан сатып отыр. Ресми түрде экологиялық апат аймағына жатқызылған қазалық 13 адамға экодаму бағдарламасынан жалпы 4% жеңілдікпен 35 миллион теңгеден астам несие берілген. Бұл өз кезегінде кәсіпкерлікке серпін берумен қатар өңірдің табиғи оңалуына септігін тигізуде. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы, 24 KZ. Ақтауда облыстық ауруханадан өрт шықты. Науқастар мен дәрігерді құтқару міндет. Маңғыстау облыстық өрт сөндіру қызметі дереу іске кірісті. 5-ші қабатта қызыл жалын өршіп, 100-ге тарта адамның өміріне қатер төнді. Бұл жолғы өрт тактикалық жаттығуының тапсырмасы осындай. Шара қыс 2015 республикалық командалық штабтық жаттығу аясында өтіп жатыр. Оған өрт сөндірушілер мен медицина қызметкерлері, полиция сондай-ақ ұлттық гвардия жауынгерлерінен барлығы 158 адам қатысып, 31-лік техника жұмылдырылған. Енді қазіргі өрттік жаттығуда жақсы деген бағалаймыз. Енді әлі де ары қарай жандандыратымыз біздің жақыннан орналасқан, жаңадан орналасқан қызметкерлерімізді одан ары қарай жұмысты үйрету мақсатында және де осы облыстық больницаның қызметкерлерін төте жағдай орналған жағдайда іс-қимылын көрсету және ары қарай жандандыру. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.